Саламатсыздар ма? Бүгінгі сабақтың тақырыбы сипаттама түрлерінің жоспарлары. Одинес платформасының бұл нысаны дұрыс қолданылған кезде қызықты және пайдалы болып табылады. Яғни әзірлеушілер тапсырыс берушілерге белгілі бір объектінің қасиеттерінің тізімін дербес реттеуге мүмкіндік беру қажет болған жағдайда осы нысанға жүгінеді. Көбінесе мұндай енгізу әдістерін болашақта бір нәрсені есепке алу параметрлерін арттыру жоспарланған компанияда көруге болады. Сипаттама түрлерінің жоспарлары анық емес техникалық тапсырмамен тапсырыс берушіні қуантудың тамаша мүмкіндігі. Яғни қосымша белгілі бір есептеуді, нені реттеуді есепке алуды жүргізіп отыру үшін қолданылатын объект нысаны. Сипаттама түрлерінің жоспары объектісінің ерекшелігі ол пайдаланушылардың DNS ортасында анықтамалық элементтер үшін бухгалтерлік бөлімдерді өз бетінше қосу мүмкіндігі. Әзірлеуші сипаттама түрлерінің жоспарларын бір рет конфигурациялау керек, ал пайдаланушылар оны анықтамалық сипаттамаларды қосу жөнінде алаңдамайды. Сипаттама түрлерінің жоспары тапсырыс берушінің қызметкерлері ескерілетін элементтердің қасиеттері туралы нақты сенімділік болмаған және енгізу басталған жағдайларда көмектеседі. Яғни бұл жерде не деп айтылған? Жаңағы сипаттама түрлерінің жоспары бұл 1С ортасында бухгалтерлік бөлімдерді өз бетінше қосуға мүмкіндік береді. Және қолданушыларды екі категорияға бөлетін болсақ, әзірлеушілер мен пайдаланушылар деп. Әзірлеушілер бұл нені бір рет қана конфигурациялап қосады, ал пайдаланушылар оны бірнеше рет анықтамалыққа қосып жұмыс жасай бере алады. Осы сипаттама түрлерінің жоспары тағы да қандай жағдайда оңтайлы шешім болып табылады? Ол жаңа қасиеттерді көрсете отырып элементтерді қайта тексеру. Осы жағдайда, яғни жаңа қасиеттерді көрсете отырып элементтерді қайта тексеру жағдайында осы біздің тақырып, яғни сипаттама түрлерінің жоспары оңтайлы шешім болып табылады. Мысалы, DNS номенклатурасы әрқашан тек атауды көрсетіп қосылды. Енді олар түс, ұзындық және брендті көрсету керек деп шешті. Яғни басында номенклатураны құрған кезде тек атауды көрсетеді деп құрылған, содан кейін ол түс, ұзындық және брендті көрсету керек деген шешім қабылданған делік. Көптеген адамдар бұл жағдайды түсініктеме мәтін өрісін пайдаланып шешеді. Онда олар барлық ақпаратты үтір арқылы енгізеді. Бұл жол сипаттамалардың түрлері жоспарын қосудан айырмашылығы есептердің дұрыс деректерді алуды қиындатады дейді. Яғни басында бір мақсатпен құрылған номенклатура, кейін оған тағы да осындай мәліметтер енгізілсін деген шешім қабылданса, көп адамдардың шешімі қандай түрде болады дейді. Яғни комментарий, яғни түсініктеме ретінде бір мәтіндік өріс қосылады да, соған үтір арқылы барлық жаңағы мәліметті жазып қояды. Бірақ ол өйтіп үтір арқылы бір өріске үтір арқылы барлық мәліметтер жазып қою, ол белгілі бір есептерді алу кезінде қиыншылық туғызады. Мысалы, бізге содан кейін сондай мына қосылған өрістер бойынша бір есеп керек болса, онда қиындық туады. Сипаттама түрлерінің жоспарын қалай қосамыз? Ол конфигуратор арқылы қосамыз. Жаңағы біздің иерархия түрінде бейнеленген ағашта біз сипаттама түрлерінің жоспарлары деген тармақ бар. Соған барып, мышканың оң жағын басып, қосу түймесін пайдаланып жаңа элементті қосамыз. Сосын атауын береміз және мәннің түрі өрісін қолдана отырып, қандай мәндер түрлерін көрсете алатындығын анықтаймыз. Мына жерде скриншотта көрсетілген. Міне, жаңағы несі. Қалай қосамыз, сипаттама түрлерінің жоспарларын.
Аденесте әртүрлі сипаттамалар мен қасиеттерді қосу үшін біз жасалған сипаттама түрлерін жоспарына бағынатын қосымша каталогты қосуымыз керек. Онда пайдаланушылар жоспарға сипаттамалардың түрлерін қосатын қасиеттердің мәні болады. Олар белгілі бір сапаға байланысты болады және компания қызметкерлері орынсыз артық ешқандай мәнді таңдай алмайды. Мына жерде міне көрсетілген скриншотта. Так, ары қарай айтатын болсақ, сипаттама түрлерінің жоспарында негізгі неде вкладкада бағынышты каталогты жасағаннан кейін оны сипаттамалардың қосымша мәндері өрісінде таңдау керек. Пайдаланушылар енгізген қосымша сипаттамалар бойынша барлық деректер сақталатын жаңа мәліметтер тізімін құруға болады. Бұл келесі өрістері бар, периодтық емес тәуелсіз мәліметтер болады. Біріншісі номенклатура өлшемі, екіншісі қасиет өлшемі, үшіншісі құндылықтар ресурсы. Мына жерде міне суреті көрсетілген. Измерение, да, номенклатура, свойства номенклатуры, ресурсы, да, значение свойства номенклатуры, және реквизиты. Осы түрде құрылады. Так, әзірге бүгінгі сабаққа осы басы. Келесі сабақта біз осы тақырыпты жалғастырып, тағы да тереңдетіп қарастырамыз. Қазір сұрақтарға жауап берерсіздер.